Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін Золинген деген қалаға келгенмін Германияда. Онда бір жақсы кісімен таныстым. Ассалаумағалейкум! Ағалейкум ассалам! Қазақстан, сәлем! Қалдарың қалай? Мен Сашкамын ғой. Қазақстаннан қайдан келдіңіз? Ақсуат ауылынан келдім. Бұрынғы Семей облысынан. Германияға қашан көшіп келдіңіз? 99-да келдім. 25 жыл болды келгеніме. Бала шағаның бәрі ер жетті. Қазір 2 жыл болды зейнеткермін. Сонымен өмірдің несін, зейнетке шығып, өмірдің қызығын көріп жатырмын, міне. Рахмет. Туыстармен кезігіп. Бүгін мында не болып жатыр енді? Мында бүкіл Ақсуаттың ауылынан немістер жиналды ғой, дұрыс па? Иә, дұрыс. Олар Ақсуаттың немістеріміз. Мен негізі Александр дейді мені, бірақ Ақсуат бәрі мені Сашка деп таниды. Сондықтан Александр десем, ол қай неміссің деп шығатын шығар. Мен Сашкамын. Болды, аха. Бәріне сәлем Қазақстан, Ақсуат. Аман болыңдар, сәлем, көп көп сәлем сендерге. Золинген қаладан. Золинген қаласынан. Рахмет. Аман сау болыңдар.